Өткен тәулікте қала аумағында екі жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 5 адам дене жарақатын алған. Соның бірі қаланың шыға берісінде Ташкент тас жолында тіркеледі. Мұнда жүк көлік пен ВАЗ-2104 автокөлігі соқтығысып қалған. ВАЗ жүргізушісі оқиғаны түсіндіруге тырысты. Мен ана заводымды шығып отырмын. Сөйтіп өзім қаласама түсіп, қауыртымды жатып келіп отырмын. Келіп отырған кішкене мынадан мен мына камазды резко бұра алмайсың ба? Сол кішкене өзіме мындай жаңағы несін алып бұрылып келіп отқан кезде мынау 80 мың ба 90 мың ба келіп қалай келген қатты келіп қалып тұр. Жүк көлігін басқарған азамат екеуміз бірін бірімізді түсінбей осындай жағдайға тап болдық дейді. Кең алмаса ше сонда ғой поворот жаққан кезде ол ойлаған ғой по-моему маған жол беремін мен маған ол шатасты ма поворотын жаққан кезде 40 метр отыр ғой көрінсе. Жарақат алған азаматқа дәрігерлер алғашқы медициналық көмек көрсетті. Оқиға орнына келген сақшылар апаттың мән жайын анықтауға кірісті. Байдбек аудандық ішкі істер бөліміне ағымдағы жылдың ақпан айында Шаян ауылының тұрғыны арызданып келеді. 23 жастағы жәбірленуші қорада байлаулы отырған жылқысынан түн ортасында айырылып қалған, демек ұрлатып алған жөнінде арызданған. Бізде сұрастыру барысында түнгі мезгілде Байдбек ауданы Жамбыл ауылына, яғни осы Шаян ауылынан 7 шақырым жердегі Жамбыл ауылына қарай кетіп бара жатқанын бір азамат көрген екен. Сол азаматтың көргені бойынша Жамбыл ауылына қарай бақтап іздестіру жұмыстар барысында Е деген азаматты Жамбыл ауылынан, яғни ұрлығы жылқымен айғақты зат ретінде үстінде мініп тұрған жерінен ұстап, қылмысын толығымен мойындап, тергеу бөлімшесіне жеткізіліп, тергеу амалдары жүргізіліп. Күдікті ретінде осы Шаян ауылының тұрғыны 1992 жылғы жігіт ұсталып отыр. Өз жауабында Е деген азамат біріншіден мас халде болған, екіншіден өзіне тұрып жүруіне ақша қажет болған. Ақша қажет болғаннан кейін бір жылқысы бар екен, А деген азаматтың енді бір жылқысы бар екенін, қай жерде байлаулы тұратынын бәрін білгендіктен сол жылқыны ұрлап, сатып бас пайдасына жаратпақшы болған. Тергеуде Сезікті алдын сотты болмаған анықталды. Қазіргі таңда оған қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жалғасуда. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің нұсқауына сәйкес, ағымдағы жылдың сәуір айының 1-нен 10 аралығында жасөспірім атты іс-шара жүргізілді. Профилактикалық іс-шара барысында Созақ аудандық Ішкі істер бөліміне 30 жасөспірім жеткізілген. Түн уақытысында қараусыз қалдырған 20 ата-анаға әкімшілік айыппұл салынды. Рейд кезінде Созақтың сақшылары қару асынған жасөспірімді де анықтады. Ішкі істер бөлімінің профилактикалық есебіне 8 жасөспірім және 3 қолайсыз отбасы есепке алынып, бұлар менен де тыңғылықты жұмыстар атқарылуда. Сонымен қатар осы іс-шара кезінде 6 сәуір 2015 жылы түнгі сағат 22:50 шамасында Шолақорған ауылы Иманов көшесінің бойында маркалы және калибрі белгісіз атыс қаруын ұстап жүргендігі анықталып, ішкі істер бөліміне жеткізілді. Қазір бұл бойынша сот баллистикалық сараптама тағайындалып, сот сараптама орталығына жолданды. Осы оқиға бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 287 бабының 3-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тиісті жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда жасөспірімнің қаруды қайдан алғаны және қай мақсатта ұстап жүргенін тергеушілер анықтап жатыр.